Ал елімізде көктемгі су тасқынының зардаптарымен күрес жалғасуда. Мыңдаған үй су ішінде қалды. Жол және көпірлерді су шайды. Тілсіз жаудан ең көп зардап шеккен Қарағанды және Ақмола облысы. Солтүстік пен Шығыс Қазақстан облыстарында жолдарды қалпына келтіру жұмысы жүріп жатыр. Қызыл судың жолындағы елді мекендер біртіндеп су құрсауынан босап келеді. Эвакуацияланған 16 мың адамның 13 мыңнан астамы өз баспаналарына оралды. Республика бойынша су астында қалған 2434 үйдің 2173-нен су кеткен. Зардап мөлшерін есептейтін арнайы комиссия құрылды. Оның құрамына зардап шеккен тұрғындар да енеді. Құрылыс жер құрғаған соң басталады. Қазселден қорғау мемлекеттік мекемесі деректері бойынша Нұра өзенінде Ақмола облысы шегінде су деңгейі көтерілуі мүмкін. Атап айтқанда Қорғалжын ауданында су басу қаупі төніп тұр бүгінгі таңда.